Арма, ардақты ағайын. Есенсіздер ме, ұлттық арна көрермендері? 1 желтоқсан күнтізбеге қызыл белгімен енгеніне биыл 7 жыл толып отыр. Бұл күн әлем тарихында тәуелсіз Қазақ елінің іргетасын қалап, шекарасын шегендеген елбасының ел алдына сіңірген еңбегіне құрмет ретінде белгіленген. Мереке қарсаңындағы бүгінгі бағдарламада президенттің атқарған еңбектері туралы айтылып, президентке арналған әндер шырқалады. Сондай-ақ күйлер тартылады. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Ағажанай деген әдемі әнімнің өмірге келуі де ерекше. Бекболат Тілеухановтай ұстазым сөзін жазып, және өнердегі қолдаушым ретінде керемет дәулескер күйші Рүстем Бейсен ұлының қолдауымен осы ән өмірге келді. Мен енді бұл әннің әуенін осы өзіміздің Жетісудың халық әндеріне ұқсастырып, бір бәріміз қосылып айтып кететіндей бір әдемі әнге айналса екен деп осы әнмен шығарған мұрас. Бүгін бұл ән кішкентай баладан осы өнерде жүрген жасымыз да кәріміз бәріміз орындайтын бір әдемі Ағажанай деген әнге айналды. Ендеше осы әнді сіздерге тарту етемін. Thank you.
Қымбатты телекөрермендер, бүгінгі күннің маңызына тоқталсақ, жалпы президент күні ойдан шығарылған мереке емес. Расында бұндай мереке тәуелсіз елдерде бұрыннан бар. Мәселен, Америка Құрама Штаттарында да тойланады. Штаттар елінде президент күні 19-шы ғасырда пайда болып, яғни 1880 жылдан бастап 22-ші ақпан күні атап өтіледі. Себебі бұл күн халқының болашағы үшін өлшеусіз үлес қосқан саясаткер Джордж Вашингтонның туған күні. Ал егемен ел тарихының беттерін парақтар болса, Қазақстан тәуелсіздік алған тұста ұлт тарихындағы жаңа дәуір дәл осы 1-ші желтоқсаннан бастау алады. Өйткені дәл сол күні 1991 жылы Нұрсұлтан Назарбаев жалпы халықтық сайлаудан соң Қазақ елінің тұңғыш президенті болып сайланды. Мереке құтты, тәуелсіздігіміз баянды болсын. Қазақ елі, сіздерді тұңғыш президент күнімен құттықтаймын. Қазіргі тарту етер әнім елдің бірлігіне, ынтымағына, тәуелсіздігіне арналған. Осы менің әнімді қабыл алыңыздар. Thank you.
Қоғам қайраткері Мырзатай Жолдасбеков. Болашақ президентті ең алғаш 1957 жылы көрдім. Қаскелендегі Абай атындағы қазақ орта мектебінде педпрактикадан өткенімде Нұрсұлтан 10-шы кластың оқушысы еді. Жүзі жайнап, екі көзі оттай жанып, жарқ-жырқ етіп, ай маңдайы жарқырап, бәйгі атындай тыпыршып отыратын, ішіне сыймай жүрген бір құдірет бардай көрінетін, қажырлы, еңселі болатын. Тұрғыластарының арасынан иығы озық тұратын, намысшыл болатын, момындарға болысып, жұртқа көмектесіп жүретін деп жазады. Орта мектепті үздік бітірді. Үнемі ата-анасына қолғанат болып жүрді. Отбасының ауыртпалығын әке шешесімен бірге көтерісті. Жатпай тұрмай ата-анасына қолғабыс сегізді. Бұл президенттің балалық шағынан бір үзік сыр болатын. Енді келесі әнді тамашалайық. Президентіміз елбасы күнімен құттықтаймыз. Бүкіл қазақстандықтарды елбасы күнімен құттықтап, бар жақсылықтар, еліміз тыныш, аспанымыз ашық болсын, елбасымыз аман болсын.
ғасыр аңсаумен күткен дала, ағырдасын арқаға тікен дара. Таңдайына қазақтың біткен дала, мақтанышым елбасы мақтанышым. Қиындықты жеңген, талың елі сенген, ғасырлардан озғандар тұлға. Ел бастаған көсем болсын аман есен, халық үшін қолған нұрсұлтан. Елбасы деп соғады жүрегіміз, бірге онымен қашында тілегіміз. Соңындағы сенімді тілегіміз, оны мақтан етіміз мұны. Қазғандар тұлға, ел бастаған көсем болсын аман есен, халық үшін қолған кең әлем көрінгенде, әл өзіңдей марқасқа ерін көрді. Ілтипат пен еліне төрін берді, аттанышым елбасы бәйтерегім. Қиындықты жеңген, қалың елі сенген, ғасырлардан оздандар тұлға. Ел бастаған көсем болсын аман есен, президент туралы айтқанда көбісін үлгі қылуға болады. Мәселен, ол кісі уақыт тынысын ерте сезді. Дұрыс айтасың, Жансерік. Қазақ жастары атын естісе де затын білмейтін, бүкіл одақтық екпінді құрылысқа жазылуы, алыстағы теміртауға сапар шегуі де жас бозбала үшін оңай іс емес. Иә, өз жолын, даңғылын тапты, ортасынан оза шауып көшбасшылыққа ұмтылды. Көкірек көзі ерте ашылды, темір қорытты. Домнаның пешіне қайнап пісті. Жарға құлағы жастыққа демей, жастайынан жарқырап көзге түсті. Дегеніне жетті, әруақ қолда бақ тарып таққа мінді. Сөйтіп қазақтың рухын аспанға көтерді. Ел жұртын да өрге жетеледі. Әуелі ата-ананың сенімін ақтады, кейіннен халқы сенген көшбасшыға айналды. Мұның барлығы да ерік жігерінің, еңбек қорлығының арқасында. Ардақты ағайын, мереке құтты болсын. Бейбіт елде әсем әндер шырқалсын. Жастырғалы әр күн мұны, халықтың бақытына тәңірсен.
Елбасымыздың сарабдал саясатының арқасында экономикамызбен бірге мәдениетімізде үлкен қарқын алып дамып жатыр. Күллі әлем бүгін қазақтың мәдениетін біледі, мойындайды. Сондықтан да өнер адамдары бізде елімізге, отанымызға, елбасымызға деген үлкен құрмет ретінде өзіміздің қолымыздан келетін дүние әнімізді арнап жатамыз. Қабыл алыңыздар. Телекөрермендер, тұңғыш президент күніне арналған мерекелік бағдарламамызды жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Мен халқымның тәуекеліне сендім деп жазған еді елбасы. Мен өз халқымның жолында басымды бәйгеге тіккен адаммын. Маған ар үшін жанын садаға ететін осындай текті халыққа мені ұлым деп, перзентім деп төбесіне көтерген халыққа қызмет етуден артық ештеңенің керегі жоқ. Осы жолда мен бойымдағы бар қайрат қабілетімді, білім білігімді аямай жұмсаймын. Қандай да тәуекелге барамын. Президент осылай деп ағынан жарылады. Расында да қандай да бір істі бастағанда, қандай да бір шешім қабылдар алдында елбасы үнемі халқына сенеді, халқына арқа сүйейді. Президентті қолтығынан демеген де, демейтін де, қолдаған да, қолдайтын да өзінің туған халқы.
Бір сөзбен айтқанда, елбасы еліне арқа сүйейді, ал елі елбасына сенеді. Тұңғыш президентіміз елбасы күнімен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Бүткіл қазақтың арманы болған тәуелсіздігімізді де алдық. Мінекей тәуелсіз мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Енді бұл елбасымыздың елге жасаған жақсылығын бір күйге сыйдыру әрине мүмкін емес. Барынша шама шарқым келгенше осы күймен елбасы толғауы деген күймен айтып өткім келді. Бұл күйдің ішінде түсіне білсеңіздер, сағыныш та бар, мұң да бар. Жоғын жоқтаған зар да бар, сондықтан да елбасы толғауын халықтың көңілінен шығып жатыр деп ойлаймын. Егер көңілдеріңізден шығып жатса, елбасы толғауын тыңдап жүріңіздер. Бүгінгі мейрамдарыңызбен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.
Бүгін мереке тұңғыш президент күні. Аз күннен кейін еліміздің ең басты мерекесі тәуелсіздік күнін тойлаймыз. Ал бүгінгі мереке сол тәуелсіздік тойының бастауы іспетті. Баян, тәуелсіздік алғалы қаншама істер атқарылды. Мақтанышпен ауыз толтырып айтар дүние өте көп қой. Әрине, бір ғана ел ордамызды алайықшы, елбасының төл туындысы. Астана туралы елбасымыз. Бір жолы түнде, дәлірек айтсам, сағат түнгі 2-де Астана деген атау ойыма сап етіп көкейіме қона кеткені. Астана дегеніміз Астана. Қазақша әдемі сөйлет, қомақты, ауыз толат, қысқа да нұсқа әуезді. Сөйтіп түн ортасында келген ой, Қазақстан астанасының жаңа атауы Астана көкейі бір жола ұялады деп жазады. Бас қаламыз қазақ еліне құтты қала болғай. Мереке құтты болсын ағайын. Серк, біз бақытты ұрпақпыз. Сөз жоқ. Біз Қазақстанның алтын дәуірінде өмір сүріп жатырмыз. Расында сен де, мен де, біздің құрдастарымыз, қатарластарымыз, замандастарымыз да аса бақытты. Себебі ата-бабамыз армандаған тәуелсіздікке қол жеткізген уақытта дүниеге келдік. Тәубе дейміз. Ел аман, жұрт тыныш болсын. Баршаңызға мереке құтты болсын ағайын. Кемеңгер мағалы, нұр сұлтандай нұрын шашты.
мәңгі, жаса мәңгі қазағым. Тәуелсіз елім дұрым, таусылмас мәңгі жырым. Әлемнен алға озған қазағы астаным бүгін. Желбірей бер, желбірей бер туын. Астанадай күмбез әсем қала тұр. Президент күніне арналған мерекелік шығарылым, сіздердің назарларыңызға әсем ән ұсынамыз. Келесі тыңдайтын әндеріңіз менің елбасым. Әрқашанда еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Қазақ елінің көк туы тек қана биікте желбіресін. Мереке құтты болсын. Мақсат айқын көк ту қолымда,
Қазақстан жайна жалында. Нұрағанен әрқашан біргеміз, тәуелсіздік сенің жолында. Нұрағанен әрқашан біргеміз, тәуелсіздік сенің жолында. Арман толы болашақ алда, Қазақстан самғай бер алға. Сенімдімін елдің ертеңіне, Нұрағанда елбасым барда. Сенімдімін елдің ертеңіне, Нұрағанда елбасым барда. Менің елбасым, менің елбасым, ел бақытын нұрағаны тәңір қолдасын. Нұраған салған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Нұраған салған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Елбасым, менің елбасым, ел бақытым нұрағаны тәңір қолдасын. Нұраған салған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Нұраған салған нұрлы жолымен, Қазақстан көпке самғасын. Қазақстан көпке самғасын. Қымбатты телекөрермендер, енді елбасы айтқан сөздерге тоқталып өтейік. Мен өз халқымды сүйемін. Оның мені бала кезімнен сабыр мен парасатқа баулыған мақтан тұтамын, басым деймін. Бойында қаны бар, намысы бар әрбір азамат. Енді тәуелсіздікті қалай кемелдендіреміз, елдің көсегесін қайтсек көгертеміз деп ой санасын қамшылау керек. Отандастарымнан бөлек уайым да жоқ, қайғым да жоқ. Нен де болса еліммен бірге көремін, елмен бірге төземін, елмен бірге жеңемін. Елбасымыз ой бөлістім халқыммен деген еңбегінде осылай деп ой түйеді. Шынайы сезіммен туған ақ жарма тілекті әсем әнмен жалғайық, ұлттық арна қосылып болсын. Елімізді, жерімізді, ата дәстүрімізді алға бастап жүрген ел ағаларыма арнаймын. Тұңғыш президент күні құтты болсын. Қадіріңді жан аға, барасыға балаға, дәл өзіңдей ақалды, аға қайдан табама. Асыл аға жан аға, жүзіңнен нұр тараған, мейірімге бөленген бұл сөзіңдей бар ана. Асыл аға жан аға, жүзіңнен нұр тараған, мейірімге бөленген бұл сөзіңдей бар ада. Баға жетпес алтына, жанашыры салтымна, алып келдің аға жан қасиетін халқымына. Асыл аға жан аға,
бөлене. Бол сөзің ней барана, асылыға жанана. Сөзіңде барада қазақ елінің президенті туралы әлемдік саясаткерлердің айтқан сөздерін мысалға келтірейік. Ол болашақты болжай алады. Америка Құрама Штаттарының экс-президенті Джордж Буш. Маргарет Тэтчер елбасымыз туралы Назарбаев қалыпқа сыймайтын тұлға деген еді. Ағылшын жазушы Джордж Айткен өмірі халқының тағдырымен қабысып жатқан кейіпкер ретінде де заман жүгін көтеріп тұратын саяси қайраткерлердің өмірі қызықтырады деп жазады. Біріккен ұлттар ұйымының бұрынғы басшысы Пан Ги Мун былай деп жазады. Президент Назарбаев әлемдік саясаттағы бітімгер саясаткер. Оның саяси шешімдері әлем басшылары үшін үлгі болуы тиіс. Иә, мұндай мысалдарды көптеп келтіруге болады. Бұл әлемдік саясаткерлердің қазақ еліне біздің президентімізге деген құрметі деп білеміз. Мереке құтты болсын! Қазағымның қанаты, ернің сұлтан,
Тұңғыш президент күні құтты болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мерекелеріңізбен, қадірмен дағайын. Келесі аптада ұлттық арнада жүздескенше. Аман сау болыңыздар.